Жолдаудағы астын сызып айтар мәселенің бірі елдегі тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы инфрақұрылымын жетілдіру. Тұрғын үйді қол жетімді ету. Сондай-ақ президент әлеуметтік инфрақұрылымдарға әсіресе ауыл аймақтардан жер телімін алып, жеке үй тұрғызатын азаматтар бетпе-бет келетін мәселелерге де тоқталған болатын. Ендеше дәл осы мәселелерді бізде басты тақырыпта қозғайтын боламыз. Қайырлы кеш, қымбатты көрермен, өздеріңізбен бірге әдеттегідей Мейрамгүл Мәдәлі және бүгін біздің қонағымыз индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі құрылыс және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық істер комитеті басқарма басшысы Әзімбек Мырза. Қайырлы кеш. Қайырлы кеш. Әзімбек Мырза, енді алғашқы сауал, президент жолдауында айтып өткен мынау кезекте тұрған азаматтардың, әлеуметтік жағынан аз қамтылған, әсіресе толық емес отбасылар бар, оның ішінде көпбалалы отбасылар деген сияқты кезекте тұрған отбасылардың осы кезегін тезірек жылжыту, ол үшін жалдамалы пәтерлерге бөлінетін қаражаттың көлемін және осы жалдамалы пәтерлер негізінде салынатын тұрғын үйлердің санын көбейтуге байланысты болды. Дәл осы жерде бірнеше сауал туындайды. Нақтылық үшін айта кетсеңіз, осы жалға берілетін пәтерлер болашақта сол жалға алған азаматтардың жеке басына өте ма, өтпей ма? Бірінші сауал. Екінші сауал. Дәл қазіргі уақытта республика бойынша осы жалға салынып жатқан пәтерлердің саны қанша? Және жалдау ақысын субсидиялау туралы болды. Бұл қалай жүргізіледі? Саламатсыздар, халықты баспанамен қамтамасыз ету ол мемлекеттің маңызды міндеттерінің бірі болып табылады. Кешегі 1-ші қыркүйектегі мемлекет басшысының жолдауына сәйкес тұрғын үй саясатына қатысты біршама тапсырмалар берілген болатын. Соны айта кететін болсақ, биылдан бастап 2020 бағдарламасы жүзеге асырылуда, оған 390 миллиардтай қаржы қаралған болатын. Мемлекет басшысы осы бағдарламаны жүзеге асыруды үкіметке үнемі қадағалау тапсырған болатын. Бұл бағытта қазір жұмыстар жүруде. Биылғы таңда 15 мыңнан астам баспана салынатын болады. Бұл дегеніміз 872 мың шаршы метр баспана болады. Екінші мәселе бұл кезекте тұрған адамдардың баспана мәселесін тезірек шешу керек деді. Ол жерде қазіргі таңда әкімдіктер жалдамалы сатып алу құқығынсыз тұрғын үйлер салып жатыр. Соны жалдамалы тұрғын үйді енді жеке сектордан беру мәселесі. Бұл жеке сектордан кезекте тұрған азаматтарға берілетін болады. Бұл бағытта жаңағы арендалық төлем ақысы мемлекетпен субсидияланып берілетін болады. Бұл дегеніміз қазіргі таңда кезекте 532 мыңнан астам азамат болса тұрғын үй кезектілігінде. Оның күнкөріс деңгейі бір күнкөріс деңгейіне дейінгі табысы бар азаматтар саны 131512. Сол 131512 азаматтарға жеке сектордан тұрғын үйлер жалдамалы сатып алу құқығынсыз тұрғын үйлер берілетін болады. Сол жерде мемлекет қазіргі енді бізде жоба 80%-ға дейін жаңағы төлем ақысын субсидиялап беру керек. 80%-ға дейін. Яғни тұрғын үйдің 100% болса құны, соның 80%-на дейін субсидиялауға мүмкіндік болады, дәл солай. Бұл бірақ жаңағы азаматтардың жеке басына ауыспайтын кәдімгі тек қана жалға берілетін пәтерлерге қатысты, жалға берілетін сатып алу құқығынсыз мемлекеттің меншігінде болатын баспаналар. Мен айтып отырмын ғой, жаңа бізде кезектілікте 532 мыңнан астам азамат болса, оның 131512-сі табыс көзі бір күнкөріс деңгейіне дейін аспайды одан. Ол дегеніміз 32668 теңгеден табыстары аспайтын азаматтар. Оның 71%-ы, 93378-сі ол ірі қалаларда. Және 38140 азамат, 29%-ы ол жаңағы біздің аудандарда. Қазір таңда Қазақстан Республикасы бойынша 163 аудан болса, сол аудандарда орналастырылған. Бұл кезекте айтар жайт, ірі қалаларда жаңағы жеке тұрғын үй құрылысымен айналысатын компаниялар өз қаражаты есебінен құрылыс баспана салып беретін болады. Ол баспананы жаңағы тұрғын үй саясатымен айналысатын бірыңғай операторға өткізетін болады. Бірыңғай оператор отбасы банкімен бірлесіп жаңағы кезектегі 131512 адамға үлестіріп отыратын болады.
Түсінікті, енді дәл осы мәселе көтерілгеннен кейін, мысалы, Нұр-Сұлтан қаласының әкімдігі тарапынан мынандай шара қолға алынды. Яғни кезекте тұрған азаматтардың, категорияларына кіретін азаматтардың санын ұлғайтуға байланысты. Мысалы, бұрын соңда тек қана көп балалы отбасылар және толық емес отбасылар кіріп келген болса, енді бірінші екінші топтағы мүгедектер, мысалы, болмаса Ұлы Отан соғысы ардагерлері, тағы да басқа санаттағы азаматшылар, отбасылар, яғни қосылып жатыр екен. Бұл республика көлемінде жүргізілуі мүмкін шарама, әлде тек осы тек Нұр-Сұлтан қаласында ғана жүргізіліп жатқан шарама? Бұл сіздің айтып отырғаныңыз тұрғын үй сертификаттарына қатысты. Бұл тұрғын үй сертификаттары, ол 1 миллион теңгеге дейін азаматтарға беріледі. Ол қазіргі бізде үш санат бойынша жаңағы жетім жандар, көп балалар жаңағы инвалид азаматтарға берілетін болса, қазір Нұр-Сұлтан қалалық әкімдігінің шешімімен тағы да басқа әлеуметтік жағынан аз қамтамасыз етілген топтар қосылып отыр. Бұл әр әкімдіктің өзінің құзыретіндегі нәрсе. Әкімдіктер өзі шешімімен тұрғын үй сертификаттарын миллион теңгеге дейін кезектегі азаматтарға ұсынуға болады. Бұл миллион теңгені ол жаңағы алғашқы жарнаға, мысалы 10%, 20% қазір бізде тұрғын үй құрылыс жинақ банкінде тұрғын үй алу үшін алғашқы жарналар бекітілген, соларға жұмсаса болады. Яғни бұл жергілікті әкімшіліктердің тарапынан шешілетін мәселе, әзірге тек қана Нұр-Сұлтан қаласында түсінгеніміз бойынша. Енді жаңа өзіңіз айтып өттіңіз, осы тұрғын үй сертификаттарын бағдарламаларда қолдануға болады, оның ішінде мына шаңырақ бағдарламасында. Дәл мәселен жаңа кезекте тұрған азаматтар, жалға алу бойынша кезекте тұрған азаматтар осы шаңырақ бағдарламасына қатыса ала ма, 5-10-20 бағдарламаға? Осы қазір бұл 5-10-20 бағдарламасы бұл пилоттық жоба болып табылады, шаңырақ деп аталады. Бұл жаңа мен сөзім басында айттым, бұл бағытта 390 миллиард қаражат ұлттық банк есебінен бөлінген болатын. Оның 210 миллиард теңгесі ол тұрғын үй займдарын алу үшін, және 180 миллиард теңгесі ол тұрғын үй құрылысына бағытталады. Қазіргі таңда біз мониторинг жасап отырмыз, осы тұрғын үй құрылыс жинақ банкі арқылы мыңнан астам азамат уже 9,5 миллиард теңгеге займдар алған, тұрғын үй займдарын алған. Қазіргі таңда қаралуда 6 миллиардтың үстінде қаражатта 460-тан астам азаматтың құжаты уже банкпен қаралып жатыр. Бұл 5-10-20 бағдарламасына тек қана кезекте тұрған, ресми кезектілікте тұрған 532 мың азаматтар, сол кісілер үміткер болады. Бұл барлық қалаларда жүзеге асып жатыр. Жаңа айттым ғой, биылғы жылы 15 мыңнан астам тұрғын үй осы шаңырақ бағдарламасына берілетін болады. Қазір таңда құрылыстар жүргізілуде. Мысал айтатын болсақ, Алматы қаласында 3,5 мыңдай баспана құрылысы жүргізілуде. Астана қаласында 3,800-дей. Шымкент қаласын айтатын болсақ, 1700-ден астам осы бөлінген қаражат шеңберінде пәтерлер салынып жатыр. Бұл жерде жаңағы бағалық параметрлері әртүрлі әр қалада. Мысалы айтатын болсақ, ең қымбат бізде шаршы метріне Алматы қаласында 240 мың теңгеге дейін, Нұр-Сұлтан қаласында, астанамызда 220 мың теңгеге дейін, Шымкент және Алматының жаңағы пригород дейміз ғой, Алматы қаласының пригородтарында 200 мың теңгеге дейін, қалған Ақтөбе, Атырау, Ақтау, Түркістан, Қарағанды облыстарында 180 мың теңгеден, басқа өңірлерде 160 мың теңгеге дейін әр шаршы метрін сатып алған мүмкіндік бар. Енді бұны барлығы біледі. Бұл жерде жаңағы күнкөріс деңгейі деген бізде ұғым бар. Бұл жерде күнкөріс деңгейі жан басына шаққанда 3,1 ден жоғары болу керек әр отбасы мүшесіне. Қазіргі таңда бір күнкөріс деңгейі ол 32,668 теңгені құрайды. Бұл бағдарлама жақсы, мен айталам, жақсы жұмыс жасап жатыр. Қызығушылық бар, өйткені осы жылдың бас осы шілде айында іске қосылса уже мыңнан астам тұрғын үй займдары берілген, 9,5 миллиард теңгеге.
Түсінікті. Осы қолжетімді баспана мәселесіне қатысты негізгі бір мәселе болған дүние, ол қолжетімді баспана ретінде тұрғын үй құрылыс жинақ банкі арқылы салынған пәтерлердің арнайы осында мемлекеттік бағдарламалар арқылы алынатын пәтерлердің өте тар болуына байланысты болған еді. Шаңырақ бағдарламасы бойынша салынып жатқан пәтерлердің шамамен қанша аумағы? Бұл жерде, бұл жерде енді әр отбасының жаңа табысына байланысты ғой. Иә, Алматы, Астана қалаларында 18 миллионға дейін теңгеге баспана сатып алуға болады. Ақтау, Атырау, Ақтөбе, Түркістан қалаларында 15 миллион, қалған өңірлерде 12 миллионға дейін деп есептеп отырмыз. Әр отбасының табыс көзіне қарай. Максималды бізде қазір салынып жатқан баспаналардың шаршы метрі 80 шаршы метрге дейін қазір салынып жатыр. 80 шаршы метрге дейін. Ал қандай аумақтан басталады? Бұл жерде... Мысалы, бір бөлмелі пәтердің аумағы қанша болу мүмкін? Бір бөлмелі пәтердің аумағы алаңы 35 квадраттан 45 квадратқа дейін шамалас. Үш бөлмелі пәтерлер бар 60 квадраттан, 4 бөлмелі 80 квадратқа дейін бізде бар. Бұл жерде айта кететіні, бұл шаңырақ бағдарлама алғы тек қана бірінші нарықтан баспана алуға болады. Екінші нарықтан ол жаңа пайдаланған үйлерді бұл жерде сатып алуға жол бермейді. Бағдарлама талабы тек қана әкімдіктер салып жатқан кредиттік баспанадан алу керек, болмаса жаңағы нарықтан, бірінші нарықтан баспана сатып алу керек. Түсінікті. Министрліктің тарапынан осы бірінші нарықта салынып жатқан үйлердің сапасы қаншалықты қадағаланады? Өздеріңіз барып көресіздер ме мысалы? Сол үйлерге, мысалы, өздеріңіз барып көресіздер ме? Министрліктер өкілдері ол құрылыс алаңына баруға жол берілмейді. Ол тек қана бізде арнайы басқармалар бар. Жаңағындай арыз шағым түскен жағдайда, ол арыз шағым негізінде барып тексеруге болады. Әкімдіктердің үстінен немесе құрылысшы компанияның үстінен арыз шағым түскен жағдайда. Жалпы айтатын ол құрылыс заңнамаларымен реттеліп отырады. Ол жерде басты құрылыстың сапасына, тұрғын үйдің сапасына жауап беретін ол бірінші тапсырып беруші жаңағы әкімдіктер болып табылады. Екінші авторлық жаңағы техникалық қадағалау бар. Және үшінші мердігер мекеме, төртінші мердігер мекеме өзі осы заң аясында жауап береді. Және де осы әкімдікпен жаңағы тапсырушымен, тапсырыс берушімен мердігер арасында келісім шарт болады. Бұл келісім шартта олар жаңағы тұрғын үй пайдалануға берілгеннен кейін өзінің жаңағы гарантийный кепілдік мерзімдері болады 5 жылға дейін. 5 жылға дейін ақаулар болып жатса, әкімдік жаңағы тапсырыс беруші мердігер мекемені шақырып, кез келген уақытта ақауларды реттетуге болады. Ол түсінікті ғой, енді бұл процедураны біз жақсы білеміз, бірақ дегенмен осы мемлекеттік бағдарламалар бойынша тұрғын үйге қол жеткізген азаматтардың 1-2 жылдың көлемінде арыз шағыммен келіп жататын жағдайлар көп, және жиі кездеседі бұл. Соңында біз кімнен сұрау керек екендігін білмей қалып жататын жағдайымыз бар, өйткені мұндай азаматтардың көбісі телеарна өкілдеріне келіп өзінің мұңын шағып жатады, сол себепті айтып жатқаным. Енді тағы бір сауал бұл Нұрлы жол бағдарламасына қатысты, мынау жеке үйлерге бөлінген жерлерге қатысты, участоктерге қатысты. Ел президенті жолдауында айтып өтті, үй салу ісі баяу жүріп жатыр, себебі жеке аумақтар, яғни қажетті электр сымдарымен, қажетті коммуникациямен қамтамасыз етілмеген, осы бағытта мемлекеттік жекеменшік секторды бірлесіп жұмыс істеуіне жол ашу керек деді. Осы бағытта қандай жұмыстар жүргізіледі, осы жайында да айта кетсеңіз. Мемлекет басшысы жолдауында нақты тапсырма берді, және бұл тапсырманы депутаттарға жүктеді, осыны қатты жетті қадағалауға алу керек деп. Қазір таңда, қазір бізде осы Нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасы арқылы жеке тұрғын үй құрылысы үшін инфрақұрылымдық жеке жер телімдеріне инфрақұрылым жүргізіледі. Бұл мемлекет тарапынан республикалық бюджет есебінен сумен жабдықтау,
электрмен жабдықтау және газбен жабдықтау жобаларына қаражат бөлінеді. Бізде осы мемлекет бағдарламада бізде индикатор бар. Жыл сайын 40 мың жер учаскесін осы инфрақұрылыммен біз қамтамасыз етуіміз керек. Қазіргі таңда осы 2017 жылдан бері 170 мыңға жуық жер учаскелері осында инфрақұрылыммен жабдықталған. Оған 104 миллиардтай қаражат жұмсалған. Жалпы осы инфрақұрылыммен қамтамасыз ету үшін 390 миллиард қаражат қаралса, оның 104 миллиарды жаңағы жер телімдеріне инфрақұрылым тартуға жұмсалды. Бұл уақытта жұмыстар жүргізіледі. Қазіргі тапсырма беріліп жатыр әкімдіктерге. Жалпы жер кезегінде бізде еліміз бойынша 1,5 миллион адам бар. Осы 1,5 миллион адамға жаңағы сумен жабдықтау болмаса электрмен жабдықтау желілері қамтамасыз етілмей, олар әкімдіктер жерді тапсыра алмайды. Бұл 1,5 миллион адамдар қай өңірлердің тұрғындары? Негізінен қалалық жердің тұрғындарынан ба келіп түсіретін сұраныс, әлде ауылдық жердің тұрғындарынан келіп түсе ма? Жалпы бұл ауылдық жерде. Қазіргі таңда мысалы ірі қалаларды айтатын болсақ, Нұр Сұлтан қаласында 124 мыңнан астам адам жер кезегінде тұр. Ауыл шаруашылық министрінің ақпаратына сәйкес. Және мынау 2005 жылдан бастап Алматы қаласында жер телімдері беру мүлдем тоқтатылған. Енді ол жерде жаңағы бас жоспарға сәйкес жаңағыдай уже бос жер телімдері жоқ. Және Шымкент қалаларында да жер телімдері өкінішке орай аз болып отыр. Басты кезекте жер учаскелері үшін ауылдық жерлерде өте көп азаматтар кезекте тұр. Осы жерде тағы да көрермендер үшін нақтылай кеткім келіп отыр. Жаңа сіз айтып отырған кезекте тұрған азаматтар, бұлар жер телімін мемлекеттен тегін ала алатын азаматтар ғой, яғни? Қателеспесем. Мемлекет конституциялық жаңағыдай мемлекеттен 10 сотық көлемінде, он сотық көлемінде жер телімі берілуге тиіс. Ол жер телімдері жаңа қажетті инфрақұрылыммен жабдықталмайынша берілмейді. Сол үшін мен айтып отырмын, жаңа әкімдіктерге тиісті тапсырмалар беріліп отыр. Ол жобалар санын көбейту керек. Олар жаңағы қажетті инфрақұрылыммен жабдықтау үшін арнайы өзі проект жоба жасайды. Сол жобалар санын көбейту керек. Түсінікті. Енді тағы бір сауал, мынау зейнетақы қорындағы ақшаны осы тұрғын үй құрылысы, тұрғын үй алуға байланысты пайдалану, мақсатында пайдалану, дәл осыған байланысты қандай да бір мәліметтер бар ма қазір сіздерде? Әлде қалай жүзеге асатын механизмдер әлі ойластырып үлгілмеген шығарсыздар, Бұл жалпы бұл тапсырма еңбек министрлігінің құзыретіне кіреді. Бұл жөнінде де мемлекет басшысы өзінің жолдауында нақты тапсырма берген. 700 мыңнан астам азамат өзінің зейнетақысынан белгілі бір мөлшерде тұрғын үй алу үшін қаражат жұмсай алады деп. Бұл бағытта қазір еңбек министрлігі өзі тиісті жұмыстар жүргізіп жатыр. Жақсы. Ендеше мынандай сауал, ол мынау тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің ішінен ашылатын отбасы банкіне қатысты, бізде тұрғын үй құрылысымен айналысатын бір үлкен құрылым бар еді. Енді оның ішінен үй тіккенде, мысалы отбасы банкін ашудың қаншалықты қажеттілігі болды, осы жайында айта кетсеңіз. Отбасы банкі ол қазіргі жұмыс жасап жатқан тұрғын үй құрылыс жинақ банкі отбасы банкі болып өзгерілетін болады. Бұл жерде сол банктің ішінен орталық ашылатын болады, жаңа тұрғын үймен қамтамасыз ету мәселесі бойынша. Бұл жерде бүкіл тұрғын үйге кезектілігі, оларды жүргізу кезектілікті, кезектілікке қою, жаңағындай табыс көлеміне сәйкес азаматтарға жаңағындай тұрғын үй ұсыну, барлық жұмыстар осы отбасы банкі арқылы жүргізілетін болады. Бұл отбасы банкінен бөлек бізде биылдан бастап бірыңғай оператор, тұрғын үй саласының бірыңғай операторы құрылған болатын. Ол операторға мынау Бәйтерек холдингінің аясында жұмыс жасайды. Операторға жаңа тұрғын үй саласында, тұрғын үй құрылыс саласында қызмет жасап жатқан бүкіл
мекемелер біріктірілген. Бұл айта кететін болсақ, Байтерек девелопмент акционерлік қоғамы, және де нау тұрғын үй құрылысына кепілдік беретін мекеме, және де нау дамыл біздегі кәсіпкерлікті қолдау орталығының бір функциясы берілді, және нау Қазақстан ипотекалық компаниясы бәрі біттіріліп, тұрғын үй саясатын жүргізетін бірыңғай оператор болып табылды. Түсінікті, егер барлық сұрақтарды қамтыған сияқтымыз, алып қосарыңыз болса, қысқан сұқ айтсаңыз. Және де кешегі жолдауда мемлекет басшысының тағы да бір тапсырмасы, ол ауыл еңбеккерлерін қол жетімді баспанамен қамтамасыз ету. Ол үшін ол тапсырмаға сәйкес жаңағы жұмыс берушінің тұрғын үй құрылысы, тұрғын үй салу үшін кеткен шығындарының 50% мемлекеттен субсидияланатын болады. Ол үшін жұмыс беруші мен жұмыскер арасында 5 жылдық еңбек келісім шарты болу керек. Еңбек келісім шартын жасасты, жұмыс беруші әкімдікке өзінің жаңағы жобасын ұсынып, жаңағы типтік жобамен 100 шаршы метрге дейін жаңағы тұрғын үй салылады өзінің жұмыскерлеріне. Бұл жерде бізде қазір жоба ретінде қаралып жатыр. Бұл жобада 100 шаршы метрге дейін тұрғын үй салынады, және ол бағасы 10 миллион теңгеге дейін болса, соның 50%, яғни 5 миллион теңгесін мемлекет субсидия алып беретін болады. Бұл бағытта да сәйкесінше жұмыстар жүргізіліп, осы нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасына тиісті өзгерістер енгізілетін болады. Бұл биылғы жылдан бастап жүзеге асатын бағдарлама ғой, яғни? Жоқ, бұл тапсырма кеше мемлекет басшысының жолдаудан кейін берілген тапсырмасы болатын. Енді біз келесі осы жылдан бастап қазір алгоритм өзімізге бекіттік, жол картасы бар. Қазір әкімдіктермен және жұмыс берушілермен келіссөздер жүргізілуде. Жаңағы сол келіссөздер нәтижесінде жаңағы талқылаймыз біз, қоғамдық талқылауға шығады. Ойлаймыз келесі жылы бекітіліп, жүзеге асады. Жақсы, көп рахмет. Біраз мәселенің басын қамтыдық. Мүмкіндігінше ақпарат беруге тырыстық. Өзіңізге уақытыңызды бөліп, бізбен пайдалы және маңызды деген ақпаратпен бөліскеніңіз үшін шын жүректен алғыс айтқым келеді. Алардақ тағайын, біз өздеріңізбен қоштасамыз. Келесі жүздескенше күн жақсы болсын.